Қайырлы кеш, достар, эфирде ревью бағдарламасы. Бүгінге көретіндеріңіз. Қыз баланы арланбай аяқпен тепкен қызуғанды сотқардың әрекеті көпшіліктің жағасын ұстатты. Бейонсе, Джей-Зиден де үлгілі отанасы болудан да шаршап, жанұялық өмірге қолын бірақ сілтемек. Марк Дакаскас тоқалын тастап кетті. Көптен күткен ұлы той, Астана футбол клубы Аладоққа аңсар ауған жұртқа жағымды жаңалға келуге дайын ба? Rising Star шоуына қатысып, барша жұртшылықтың және Мұстафа Сандалдың ықыласына бөленген Луина бүгінгі ревью қонағы. Әлсіз жанға қатысты әділетсіздікке бой алдырып, қыз баланы арланбай аяқпен тепкен жігіттің әрекеті көпшіліктің жағасын ұстатты. Қызуғанды сотқар Елорда кинотеатрларының біріндегі сатушы қызға ұсынған сусының салқын емес деп дау шығарған. Бұл видеоны көргендер қатыгез жігітті тауып жазасын беруді талап еткенді. Қазақ қызға қол көтеру тұрма қатулы қабақ танытудың өзін арына сын санаған. Бүгінгінің жігіттері әлсіз жанға қарсы әлімжеттікпен әйгілі болды. Сатушы қызға сатқан сусының салқын болмады деп күш жұмсаған сотқар қазынеттің қаһарына ұшырады. Аталмыш бейнероликті көрген психолог маман бұл тырнақша ішіндегі азаматтың қылығын адамдықтың ауылынан адасуға балайды. Бұл жердегі азаматтың, мына ер азаматтың қылығы ешқандай ақылға сыймайды, қай жағынан қараса да бұл өзінің мінез құлқын қозуы мен тежелуін өз-өзінің іс-әрекетіне қадағалау, бақылау деген мүлдем жоқ. Те ойына не келсе соны істеп жүрген агрессивті азамат. 22 жасар бұл жігіт оқиға орын алған жерде ұсталып, ізі суымай қылмыстық ісі де қозғалған. Заң басбұзарға қандай жаза қолданса да 21 жасар қызға ашық агрессия көрсеткен батыр сымақты араша түсе алмаған куәгерлерді қоғам түсіне алмайды. Ел қорғайды дегенің ару қорлайтын бүгінгі заманның кейпі қорқынышты дейді жұрт. Өзіне сенімсіз ер азаматтарға тән қылық көрсетіп тұр. Себебі қаһарлығы мен өзінің өткірлігі мен үстемдігін көрсеткісі келетін ер азаматы ешқашан агрессиясын жұрттың алдында әсіресе осал болған әйел затының алдында көрсетпейді. Қызмет көрсетудің мәдениетін жөнде игере алмаудан жәбір көруші қыз клиенттің ызасын тудырды десек те, бұл аласұрып аяқ жұмсаған соқталдай жігітті ақтамайды дейді маман. Но я думаю, что қыздардың осы кезде өздерін қалай ұстау керегін білмеймін. Мен ештеме байқамаған болар едім. Оның жасап жатқанына әсер ете алмайсың да, ашуын әрі қарай өршіте түспеуге мүмкіндік бар. Жеті қат жер астынан да керегін қазып алатын белсенді ғаламтор пайдаланушылары қызға қорлық көрсетушіні түстеп танып отыр. Қуаныш Туракелдиев, премьер-министр кабинеті бас инспекторы Болат Туракелдиевтің ұлы, ол ғаламторда бар. Бұл біздің Қазақстанда қалыпты жағдай. Бұл екінші Үсенов, қызға жаным ашиды, а ол еркек емес, шүберек. Қуаныш Туракелдиевтің белі жуан беделді туыстары бар деушілер оның тиісті деңгейде жазасын аларына күмәнді. Болмысы қисық байдың бекзадалары лаңдап, артынан жуып шайып жоқ қылған атышулы оқиғаларға сілтеме жасайды көпшілік. Халық айтса, қалып айта ма қашанда. Серік Ноянбайұлы, Ғани Қалуов, ревью жаңалықтары. Қазынетте қызу талқыға түскен тағы бір тақырып турасында. Ғаламтор пайдаланушылары Алматы ортасындағы ойын-сауық мекемесінің жұмысын тоқтатуды талап етіп отыр. Мекеме атауын көзден тасалап тұрған мәуелі ағаштарды қырқып, тып-типыл қылған түнгі клуб қожайындары жауапқа тартылуы мүмкін. Бір тал кессең он тал ек. Бұл халық даналығы жадымызда жатталғанымен біз бүгін оны белден баса береміз. Ғаламтордағы көптің қызуын көтерген тақырып алматылық кәсіпкердің өз түнгі клубының алдындағы ағаштарды балтаның құрбаны етуі. Мән жайды сұрай барғанымызда аузы мұрны жоқ отауға тап болдық. Клуб жабық, ішінде жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ойын сауық мекемесінің атауын көзден көлегелері деген желеумен кесілген 4-5 топ ағашқа арналған айыппұлды қала әкімшілігі 100 мың теңгеге бағалаған. Ал түнгі клубтағылардың сөзінше жас ағаштар арнайы рұқсатпен кесілген. Ғаламторлықтар ойын-сауық мекемесіне байкот жариялауға шақыруда. Ал саялы жерде күнде өтіп жүрген қала тұрғындарының пікірі мынадай. Социальная ответственность за город. Бұл жерде қалаға деген әлеуметтік жауапкершілік болу керек. Қазірдің өзінде таза ауа біздің басты проблемамыз. Жасыл ағашты отап тастасақ, бізге тұманды түтінмен ғана демалу қалды. Смогом? Каждый кустик бізге дефицит. Вот. Бірақ білмеймін неге вот солай. Тем более Алматыға вообще ағаштар жетпей жатыр ғой. Экология вообще қазір ноль. Менің ойымша бұл зиян өте экологияға, өйткені әр тал ол қазіргі заманда отсек бәрі керек қой. Қазір Алматыға мысалға, Алматының осы экологиясы төмендеп жатыр қазір.
Абының зам бойынша бұл қара қастыру керек деп ойлаймын. Қамбасын тек толтыруды көздейтін ауқаттылардың қалауының алдында заң мен табиғатты қорғау принциптері қауқарсыз. Ғаламтор шулап, күш біріктіргеннің арқасында оталған ағаш орнына жас шыршалар отырғызылуда. Клуб иелерін жөнге салған кішігірім жеңіс кесілген ағаштың орнын толтыра алмайды, дейді Қуат Домбай. С одной стороны, произошло знаменательное событие. Бір жағынан қоғамның пікірі жеңіске жетті. Бұл үлкен жетістік. Клуб иелері жас ағаштарды отырғызды. Бірақ бұл қауіпті жағдай. Қаламыздағы көптеген мекемелер жасыл желекті отауды әлі де жалғастыруда. Тем не менее, это опасный прецедент. Қиянатпен қиылған ағаштар не адам жүретін жолға, не көлік тұрағына кедергі жасамаған. Кезінде әлемдегі ең жасыл қала болған Ару Алматының бүгінгі экологиялық бағын балта ұстаған пысықайлар бақылап тұр. Серік Ноянбайұлы, Дәурен Мерғалиев, Ревью жаңалықтары. Ең жарасымды жұп Бейонсе мен Джей-Зи айрылыспақ. Қалайша, таяуда ғана бірге демалысқа аттанып, тіпті екінші рет өмірге бала әкелу жайын жоспарлап жүрген жандардың мұнысына жол болсын. Джей-Зидің жұбайының көзіне шөп салуы олардың ара қатынастарын алшақтатып жіберген. Тіпті жұлдызды жұп бірге ән сапарға аттанса да, екі бөлік қонақ үйге жайғасады екен. Сезімдерінің суығанына да біраз уақыт өткен көрінеді. Ал өнерелерінің таяуда бірге Кипрге демалысқа аттанғандары бақытты жанұя екендерін жиі жариялауы, екінші баланы өмірге әкелуді жоспарлап жүргені жай ғана көз бояушылық болып шықты. Жұрт алдында сүйікті жарының рөлін ойнау Бейонсені жалықтырып жіберген. Сондықтан әнші 3 жастағы қызы Блю Айви Картердің жайынды ойламастан ажырасуға арыз бермек. Мел Гибсон Джей-Зиге қарағанда бақыттырақ. Актер таяуда шаңырақ көтеруі мүмкін. Себебі жақын күндері Алпысбайдың бірі өмірге келеді деген ақпар тарады. Кинороктеуде танысып, жұбы жарасқан 27 жастағы Розалин Трос есімді арудың аяғы ауырсынды, дейді актердің жақындары. Расымен солай болса, Мел Гибсон 9-ші рет әке атанады. Крис Браун, Леонардо Ди Каприо, Карим Бензема, Риана көңіл қосып жүр деген мұндай серлердің тізімі шексіз жалғасып кете береді. Сол себепті де әнші өзінің айналасында болып жатқан түрлі өсек аянға нүкте қоюды жөн санады. Өнересі жүрегінің жартысын тапқан, тіпті ес-түссіз құлай ғашық болып қалғандығы сонша бір сәтке де Трэвис Скотты жанынан тастамайтын болыпты. Соңғы бір аптада әнші мен рэпер Нью-Йорктегі патилердің біразын аралап үлгерген. Естеріңізде болса, Рири Льюис Хэмилтон мен екі айлық ара қатынасын таяуда ғана үзген болатын. Бұрынғы жігітін санасынан да жүрегінен де тез ақ шығар алған жалғыз Риана емес. Чарли Эберсолмен біраз уақыт қол ұстасып жүріп, жолдарын екіге айырған Бритни Спирсте жаңа романын бастап кетті. Енді 33 жастағы әнші ресторатор Гарри Мортон мен махаббат айдынына сапар шекпек. Гарридің есімі Деми Мур және Линдси Лоханмен көңіл жарастырып жүрген сәттерінде елге етене таныс болғанда. Әдемі Сейфулла, Ревью жаңалықтары. Екі кеменің басын ұстаған суға кететін ескерген актер Мар Дакаскас Қазақтан алған тоқалынан бас тартты. Бәйбішесі мен екінші әйелінің ортасында жүріп, өмірі күл талқан болған ол тоқалдан бас тартты. Қазақстанда қазір тоқал тақырыбы қызып тұр. Расында тоқал десе елең етпейтін адам қалмады. Картина авторлары да сол мүмкіндікті пайдаланып, затымен болмаса да атымен елдің назарын өзіне аударуды көздегендей, отандық және американдық киногерлер бірлесіп таспалаған тоқал атты жаңа картинаның түсірілімін аяқтады. Чего ты хочешь? Скажи мне правду. Что у тебя с ней? Өзінен 20 жас үлкен еркекпен көңіл жарастырып, отбасының ойранын шығарған Камиланың рөлін қазақстандық актриса Жанель Мақажан сомдайды. Фильмдегі рөлінен оның өзі сескенетін сияқты. Сұхбат барысында ол ең алдымен ерлердің тоқал алуға түбегейлі қарсы екенін алға тартты. Екінші әйел болып өмір сүретін қыздың күнделікті өмірінде бір сондай бір толық қуаныш жоқ сияқты. Өйткені күндіз-түні жалғыз, анда-санда бір келетін күйеуі дейміз ба, енді білмеймін. Күтумен өткен. Күтумен өткен мен үшін қиын сияқты. Обещал, что все наладится. Фильмнің трейлері өткен жылы ғаламторға жүктелді. Тизерде басты рөлден актер Марк Дакаскасты көруге болады. Алайда кейіннен голливудтық актерді қазақстандық өнер иесі алмастырып, тоқалы бар кәсіпкер жігітті Ерік Жолжақсынов сомдайтын болыпты.
Когда в прошлом году мы сделали... Басында доказкасты бастрюльге берген едік. Трейлер шыққан соң көрермендер тоқал сөзінің түпкілікті мәнін түсінбейтін актердің менталитетіне жат рөлді шибер сомдай алмайтынын айтып, сыни пікірлер көп жазыла бастады. Оны ескеріп, біз де актерді ауыстыруды ойладық. И нашли Эрика. Менің өзім ойым, топшылауымша, мен ойлаймын. Енді ол мынандайды қазақ сомдау керек та. Тоқалды ойнаған деген қазақ ойнау керек. Ал анау күлкі шақырады та кішкене. Әлеуметтік драма Алматы мен Лос-Анджелес қалаларында бар жоғы 16 күнде таспаланыпты. Әзірге тек түсірілім аяқталған туындының алда монтаж, дыбыспен көркемдеу, компьютермен өңдеу сынды жұмыстары бар. Біз бұл фильмді әлемдік фестивальдерге ұсынуды көздеп отырмыз. Тоқал тақырыбы кім-кімді де болмасын, бейжай қалдырмайтынына сеніміміз мол. Картинаның өңдеу жұмыстары келер жылдың көктемінде аяқталып, сол уақытта көрерменге жол тартады. Бүгінгі күні тоқалға телміргендердің көздегеніне жаңа фильмнен жауап күтеміз. Абай Түзелбай, Юлдаш Құдайбергенов, Ревью жаңалықтары. Біз бағдарламаны жалғастырамыз. Бүгін еліміздегі футбол сүйер қауым үшін тарихи маңызды сәт тумақ. Астана футбол клубы чемпиондар лигасындағы тұңғыш ойынан Бенфикамен өткізеді. Қазақстаннан тіпті Орта Азия елдерінің ішінен бірінші болып, кәрі құрлықтағы чемпиондар бәсекесіне жолдама алған отандық команда көптің назарында. Біздің жігіттер жасасын дейміз. Алпыс екі тамырыңды үйдіретін чемпиондар лигасының әнұранын тыңдау мәртебесіне ие болған Астана футбол клубы мен Қазақстан үшін бүгін айтулы сәт. Олы бәсекеде Астана беташар матчты Бенфикамен ойнайды. Бәсшіл букмекерлер ел ордалықтардың жеңісіне қарсыластарына қарағанда 15 есе артық коэффициент беріп тұр. Чемпиондар лигасының топтық кезеңіне дейін талайды шаң қаптырған Стойлов шәкірттері сенсация жасауға қабілетті ұжым. Бұл жігіттердің еңбегі орасан, ұйқысыз өткен қуанышты, адреналинге толы түндер үшін, әдемі голдар үшін, жанкүйерлердің ауыз бірлігі үшін, тарихи сәттің куәгері еткендері үшін мың алғыс. Қазірдің өзінде ел ықыласына бөлінген біздің аяқдопшыларға Ануар Нұрпейісов шабыттанып ән де жазған. Португалиялық клубтың жанкүйерлері Астана Бенфика үшін оңай жем дегенді айтады. Егер Бенфика ұтылып қалса, клуб барша кәрі құрлыққа күлкі болмақ. Футбол мамандары Астана алдыдан нөл есебімен ұтылады дегенді айтуда. Құрылғанына 6 жыл болған Астананың асығы алшысынан түсіп, Еуропа төрінде Бенфиканы қапы қалдырса, бұл ғасырларға сақталатын сарқыт болмақ. Жұмыр допты кім теппеген, ұлы жеңіске кім жетпеген? Сәттілік. Серік Ноянбайұлы, Ревью жаңалықтары. Күні кеше Алматы шаһарында ерекше көрсетілім өтті. Сәнбекелер сән әлем орнатқан стандарттарға сай болмаса да, ауыз толтырып супермодель деп атауға әбден лайық. Аружан Сайының бастамасымен жолға қойылған Қазақстан бес сирот атты игі іс-шараның басты мақсаты балалар үйін мекендеуші бүлдіршіндер мен мүмкіндігі шектеулі сәбилерге деген көзқарасты өзгертіп, оларға қоғамның толыққанды мүшесі ретінде қарау. Хотели сломать эти стереотипы. Біз мұндай стереотиптен арылуымыз керек. Мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндер мен балалар үйінің тәрбиеленушілері сіздердің үйіңіздегі балақайлардан еш айырмашылық жоқ. Оларға да өз балаларыңыздай қараған жөн. Сән сахнасына шыққан балақайлар бұл кеште әртүрлі образда бой көрсетті. Іс-шараны қолда бір кісідей атсалысқандар қатарында өнер жұлдыздары, сәнгерлер және актрисалар да болды. Менің бүгінгі көрсетілімнен алған әсерім ерекше. Сән сахнасында шеберлігін көрсеткен бүлдіршіндердің өнеріне тәнті болдым. Мұндай іс-шаралардың жиі ұйымдастырылуы кез келген жанға рухани байлық сыйлайды. Мен мүгедек жандарды көргенде айрықша назар аудармаймын. Олармен емін еркін сөйлесіп, тіпті көмек көрсетуге дайын тұрам. Бірақ мүмкіндігі шектеулі балалардың ата-аналары жұрт не дейдінің кебін киіп, оларды сыртқы көзден таса ұстауды жөн санайды. Бұл іс-шара жыл сайын өтетін фестивальге айналып отыр. Сән сахнасында өнерлерін паш еткен болашақ модельдердің арманы асқақ, мақсат айқын. Ал көрермендер қауымы қамқорлық сезімдерін үздіксіз соғылған мына шапалақ үнімен жеткізді. Серік Қазаязбаев, Никита Хасанов, Ревью жаңалықтары. Бірнеше сағаттан соң Алматы-Стамбул рейсімен Луина Қаратең жағалауына аттанғалы отыр. Демалысқа емес әрине Rising Star музыкалық додасының келесі кезеңде бақ сынау үшін.
Әнші тастуын дайын бекен, оны өзінен сұрап көрек. Луина, біздің студиямызға қош келдің. Кеш жар. Дайындық қалай, бұл жолы ән қоржына қандай әндерді салып апарасын? Бәр жақсы, рахмет. Мы потихонечку готовим. Біз жайлап дайындалып жатырмыз. Өте қобалжулымын. Оның болу заңдылық әрине. Ағылшын тіліндегі әнді дайындадым. Песня называется Empire State of Mind, Part 2, Alicia Keys. Да. Нью-Йорк жайлан. Бірінші кезеңнен абыроймен өттің. Енді сол додада негізі жеңіп қаламын деген қорқыныш болған жоқ па? Конечно же. Бірінші кезеңнен сүрінбейтініме сенімді болдым. Бірақ сахнаға шығар сәт жақындап, мені дайырлап жатқанда қатты қобалжыдым. Тіпті алдымдағы қабырға ашылмай қалған жағдайда ақталу үшін сөзде дайындап тұрдым. Дегенмен де Мұстафа Сандал бірінші болып тетікті басып, маған дауысын береді деген үміт болды. Ол ақталды. Бәрі солай болды. Ал Луина, сайыс барысында сізбен бірге қобалжып, сізге тілеулес болып отқан Мұстафа Сандал болды. Содан кейін ол Алматыға келгенде бірге отырып шай ішейік деген ұсыныс білдірді. Ол ұсыныс енді қабыл алдыңыз ба? Было такое дело, что... Біз кездесуіміз керек болатын. Ол да менде Алматыдағы бір шарада өнер көрсеттік. Өкінішке орай кездесе алмадық. Өз жерімде Қазақстанда жүздесіп, жақынырақ танысақ деген ой болған. Бірақ ол олқылықтың орнын біз Стамбулда толтыратын боламыз. Ал енді қарсыластарыңыз туралы айтып берсеңіз, қарсыластарыңыздың қарқыны қандай? Безусловно, все участники сильные, в основном. Сөзсіз барлық қатысушылардың қарқыны мықты. Бірінші кезеңде мен қатысқан күндегі сайыскерлердің барлығын тыңдап көрдім. Дені кәсіби музыканттар, өздерінің не істеп жүргенін білмейтіндер де болды. Бәлкім шоу жасау үшін ондай жандарда керек болған шығар. Әрине, мықты бәсекелестер де болды. Бірақ оларды мен бәсекелес ретінде емес, үзеңгілестер деп қабылдадым. Дос болып кеттік десем де болады. Маған да қарын-қарап, жақтырмай жүргендерін байқамадым. Екінші кезеңде өзге сайыскерлермен де таныса жатармыз. Қазірдің өзінде оларды сағынып жүрмін. Бәрекелді Луина, негізі өзіңізбен бірге бұл сайыста Фаризат Омар есімді өзіңіздің жерлесіңіз Ақтаудың тумасы қазірде Кипрде білім алып жатқан қызда бақсынады. Енді сахнаның сыртында онымен кездескен жоқсыз ба? Бақсынағандардың саны тым көп болды. Бірінші кезеңнің өзі бірнеше күн қатарынан өтті. Пайымдауымша ол маған дейін өнер көрсетіп кеткен. Біздің жерлесіміздің қазақ қызының қатысып жатқанын, оның жоғары балл жинағанын Инстаграмнан білдім. Екінші кезеңде ол арумен кездесіп, танысатын шығармыз. Оның үстіне ол ақтаулық болса, менің туған өлкемнен екен. Оған үлкен сәлем жолдаймын және бір-бірімізге қолдау білдіреміз деп үміттенемін. Ал енді Луина, екінші кезеңінен де мүдірмей өту үшін қазақстандықтардың да қарқынды сізге қолдау керек. Осы дауыс беру жолдарда ерекше екен, соны түсіндіріп айтып берсеңіз. Да. Таңертең Стамбулға ұшып кетемін. 17-мен 18 күндері Астана уақытымен сағат 23:00-де Rising Star басталады. Бұл күндердің қайсында мен өнер көрсететінімді әзірге білмеймін. Дегенмен Инстаграм арқылы құлағдар етіп отырамын. Сіздерге тек қана App Store немесе Google Play Market-тен TV8 қосымшасын жүктеп алу керек. Сол кезде Rising Star-ды онлайн тамашалай аласыз. Мен өнер көрсетіп жатқанда суретім шығады. Сол жердегі Event деген сөзді бассаңыз, маған дауыс бересіз. Rising Star өтетін күні Instagram арқылы барлық толық ақпаратты хабарлайтын боламын. Ал бұл дауыс беру тегін ба? Тегін, абсолютно тегін, это все бесплатно. Қосымшаны жүктеуде, дауыс беруде тегін. Тек үлкен махаббатыңызды қоссаңыз болды. Ал Луина, енді бұл сайыста жеңіс сізге не береді? Я думаю, это самоудовлетворение. Бұл өз-өзіме қанағаттану, менің мансабымның, өнерімнің бір сатыға жоғарылауына жәрдемдесетін шығар. Бұл сіз үшін де менің тыңдармандарым мен жақындарым, әсіресе менің әжем үшін жағымды жаңалық, зор қуаныш болады деп сенемін. Біздің студиямыз келіп осындай сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Біз және ревю ұжымы барша қазақстандықтар сізге тілеулес, сізге сәттілік тілейміз, аман есен барып қайтыңыз, еліміздің намысын қолдан бермеңіз. Ал қымбат көрермен, ертең дәл осы уақытта ревю бағдарламасын өткізіп алмаңыздар. Сау болыңыз.